Шымкентте сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет білім саласына бөлінген 200 миллиард теңгенің мақсатты жұмсалғанына көз жеткізбек. Кезекті сыртқы талдау кезінде мұғалімдерді жұмысқа алу мен педагогтарды аттестаттау тәртібі де тексерілмек. Антикор бастауыш сынып оқушыларын тегін ыстық тамақпен қамту жан басына бөлінген бюджет қаражатының игерілуіне де күмән келтіріп отыр. Шымкент қаласы бойынша білім беру саласы проблемалық бағыттардың бір ретінде белгіленген. Соңғы 5 жыл бойынша департаментпен 44 қылмыстық іс тіркеліп, 16 лауазым тұлға жауапкершілікке тартылған. Ол 16 лауазым тұлғаның ішінде 9-ы басшы құрам болып табылады. Осыған байланысты бұлшықтардың қайталануын болдырмау мақсатында білім беру саласында сыртқы талдау басталды.